Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Бауырларым, өткендегі айтқан Тулус Алмагормен шатыс қазы сол өткенде бір ұрғашымен жүрген еді, жаңғасына екінші ұрғашын береміз деп айтқан едік. Сол өзіміздің хозяйствода шыққан бұл Алмагормен простой ғаздардан шатыс шыққан екінші ұрғашы. Сол ғазды қасына берді бұл ғаздың. Қазір бұл үшеуі бірге тұрып жатыр. Анау еркек, мынау екі ұрғашы. Бүгінгі таңертеңгі тамақтары оларға біз ұядан шыққаннан кейін капуста шашқанбыз. Капуста өздеріңіз көріп жатыр. Капусталарды жеп жатыр оларға. Шөп жетіспегендіктен витаминіз бар. Сол болмас үшін жалпы қаздарымызға осындай шөптің орнына табиғи дақылдар береміз деп айтқан едік. Сол бүгін таң салқын, бізде -16 градус көрсетіп тұр. Қаздар жүргісі келмей тұр. Томат аяқтарынан сызып өтеді де сосын олар аяқтарын төсіне жиып жатып алады, мамығының ішіне тығып жылыту үшін. Қаздар тоңбайды деген бәрі жай әңгіме. Қаз шыдайды, бірақ тоңады. Сондықтан өте қатты аяздарда бұндайларда су қоймаймыз жалпы біз. Егер де сол -16, -18 болып жатса, біз оларға су қоймаймыз. Бұлар шөлдесе қар жеп жүре береді. -15-тен төмен түсіп жатса, енді жалпы су қоюға болады. Суды ішеді өздері. Сол шөлдерін қандырып жүреді. Бүгінгідей температурада бұларға су емес керегі. Жалпы су емес оларға керегі жаңағы қарды жеп жүре береді, шыдайды олар. Сол өздерінің салынған капусталарын жеді, жемегенін қалдырды. Бірақ осы жерде жүріп өздері кешке дейін осыны жеп тауысады. Сосын тағы бір айта кететін жағдайлар, осы кеше инкубация туралы, жұмыртқа туралы түсірген едік тақырып. Сол тақырыптың ішіне артынан жігіттер комментарий қалдырып жатыр, телефонға жекеге шығып жатыр, неше түрлі сұрақтар қойып. Жалпы сұрақтардың ішінде мынандай туындайтын сұрақтар бар. Осы жұмыртқаларды қолбақпен ұстау керек екен, оларға тиіспеу керек екен, тағы да тағы басқа сондай сияқты сұрақтар. Жууға болмайды екен дейді біреулер. Оның бәрі біреулердің шығарған сөздері. Жалпы жұмыртқаны қолмен ұстай бергеннен жұмыртқаның качествосы жоғалмайды. Ода тұрған ештеңе жоқ. Және жұмыртқаны жуғанда да тұрған ештеңе жоқ. Енді біреу жуып салады, біреу жумай салады. Өз басымыз жуып тазалап инкубаторға сүйтіп саламыз. Ода тұрған ештеңе жоқ. Сосын жұмыртқаны әргелді салсаң дейді. Бір инкубатордың ішіне жұмыртқа толмайды. 10 күннен кейін және екінші рет сол жұмыртқа салса не болады деп. Бұл жерде режим бөлек қой деп. Режим бөлік, влажность бөлік, қалай болып кетеді сол жағынан шықпай қалуы мүмкін ғой деген сияқты әңгімелер айтылып жатыр да. Ол да бәрі қарастырылатын нәрселер. Жалпы инкубаторды екі камералы қылып өзіміздің отандасымыз алматылық Ерлан деген бауырымыз жасап жүр. Ол жігіт өзі бәлен жыл құспен айналысады. Осы инкубация мәселесін үлкен маман десе болады. Сол жігіттерде енді инкубаторда астын основной, үстін выводной деп жасап атыр. Яғни асты 27 күнге дейін тұратын, содан кейін үсті шайқауды тоқтатқан уақытта үстіне шығарып жібересің. Ондай инкубаторларда тиімді біз сияқты шаруалар үшін. Бірақ олар үшін кішкене
адам жасаған тиімсіздеу. Оны көпшілік түсіне бермейді. Өйткен себебі ол жерде екі камера, өзі бір инкубатор емес, екі инкубатор болып кетеді. Сөйтеді де, оның үстіне екінші сондай бір инкубатордың материалдары кетіп жатыр. Сол сияқты қаңғалақтар айналдыратын. Тағы да судың жаңа влажностын көтеретін, тағы вентиляторлар, басқа да және тоқтар, неш түрлі нәрселер, және де тағы да артықша темірлер деген сияқты, енді бәрін өздеріңіз түсіндіріп жатыру керек деп ойламаймын. Былай қарағанда ол бір инкубатор емес, бір көлемді инкубатор жасап қалса, оның ішіне бір материал кетіп қана қояр еді. Бұл жерде ол кісі уже артық қосымша материалдар қойып жатыр. Қосымша нәрселер, перегородкалар кетіп жатыр барлығы. Сол себептен ол инкубатордың бағасы анадан көтеріліп кетеді. Бірақ оны халық сол түсінбей жатады. Анау қалай, мынау қалай деген сияқты россиялықтардың бір камералы инкубаторларымен салыстырып жатады. Ол дұрыс емес. Ол адамдар бір камералы инкубатор жасайды, а бұл кісі болса екі камералы уже. Сол себептен инкубаторға шығын почти былайша айтқанда бір жарым есе артық шығып кетеді. Соны кейде қымбатты түсінбей жатыр дейді адамдар. Неге деген сияқты. Ол енді бәрі жаңа түсінікті қылып айттық деп ойлаймын. Ол оңай шаруа емес. Бір инкубатордың ішіне екіншісін жалғау, бәрін үйлестіру. Россиялықтар да ондай етіп дух камеріне қылып жасап отырған, былайша айтқанда ешкім жоқ десе де болады. Сол себепті бұл өзіміздің қазақ бауырларымыздың, отандастарымыздың жасап отырған инкубаторлары олардікінен асып түседі. Өзіміздің және де Қазақстан бойынша Алматыда серт дейтін бауырымыз бар, инкубатор жасайтын. Ол жігіттікі де кішкентай инкубатор, Ерландікінде үлкен емес, бірақ ол жігіттікі де мықты инкубаторлар. Сол білетін нормаларды айтатын болса, солардың аналогы былайша айтқанда, бірақ шығарылымы мықты жасалған. Алған кісілер ешқайсысы бір жаман отзывтар берген жоқ, өздерінің жаман көзқарасын көрсеткен жоқ, керісінше бәрі мақтайды, серіктікін де мақтайды. Ерлан бауырымыздікінде қанша адамдардан естіп жатырып, ол кісінікін алған адамдардың барлығы мақтап отырған. Сол себепті былайша айтқанда олардың инкубаторлары көп. Ерланның инкубаторы соның ішінде россиялық көп инкубаторлардан алға тұр. Және де бірегей десе болады. Россиялықтардың көп ол кісінің инкубаторымен тіпті таласа алмайды ешқандай. Сол себептен өзіміздің қазақ бауырларымыздың, осындай шебер бауырларымыздың еңбектерін қолдап білуіміз керек, көмектесіп білуіміз керек, олардың еңбегін түсінуіміз керек жасап отырған. Сол және де айтайын деген, сол бауырларымыз екі камералы инкубатор жасап отыр. Сол жерде 10 күн сайын инкубаторға жұмыртқалар салып тұрасыздар. Сол жұмыртқа, яғни бірінші 10 күндікте басқа температура, екінші 10 күндікте басқа температура, үшінші жаңа влажностар дейтін болса, сол жігіттер соның бәрін үйлестіріп жасап жатыр. Ол жерде жалпы жұмыртқаға керекті температура негізі 37-8-ден төмен түспей, және 38-2-ден аспаса болғаны. Оны өзімізде талай инкубаторды айналысып жаңағы шығарып жүрген адамдардан да сұрап білгенбіз кезінде. Өзімізде осы 9 жылдай инкубаторлармен айналысып келеміз. Кішкентай инкубаторлардың ішінде де 2 вывод, 3 выводты қосып шығарғанбыз талай. Хозяйство кішкентай кезде солардың ішіне жаңа бірінші салғанның үстіне екіншісін апарып салатын едік, бос тұрмасын деп. Сонда ортақ температура жаңағыдай 37-5-ті өзіміз қойып қоятын едік. Сосын жұмыртқа дамығаннан кейін ішіне қызу беріп өзін көтеретін температурасы бар, сонымен ол 38 или 38-де бірдеңе болуы мүмкін. Ол кезде гигрометр дейтін аппараттарды білмейміз. Сол кезде сол инкубаторлардың ішінде шығып жүрді ешқандай қиналмастан. 2 рет салған, 3 рет салған әртүрлі заклаттар шығып жүрді. Сол сияқты Ерлан бауырымыз да өзінің әңгімесінде айтады,
37.8'den төмен түспей, жалпы 38.2'ден көтерілмесе, сами критический 38.5, содан аспаса ол дами береді дейді. Сосын влажностарына келетін болса, енді влажност ол үлкен бір қиындық туғызатын сондай фактор емес. Влажност болғаны жақсы, бірақ ол жетіңкіремесе или түсіп кетсе ол шықпайды дейтін сөз емес. Өйткен себебі қаздың жұмыртқасын тауықтар да шығарып атыр. Тауық ешқашанда оған қаздыкіндей влажностты бере алмайды. Және де сол сияқты бүйректерге астына салсаң тауықтыкіндей шығарады. Бұдан көріп тұрғанымыз влажност ол ең главный фактор емес екені. Және де оған главный фактор температура дұрыс сақтау, және де ауа жеткілікті болу. Сол себептен оған бірінші және екінші үстіне қосатын жұмыртқаларды қосса ештеңе де кетпейді. Тек сен өзің режимді дұрыстап сақтай алсаң, жаңа инкубацияның режимін біліп, және соны дұрыстап сақтай алсаң, ол үстіне бір қосқан, екі қосқан шыға береді. Ода тұрған ештеңе жоқ. Сол себепті айтқым келгені, осы инкубация жасағанда қорықпай бірінші, екінші дейтіндерді сала берсе болады. Және де өзімнің жаңа айтып кеткенім, кішкене өзіміздің осы отандық өнім шығарып жүрген бауырларымызды қолдап, түсініп, оларға көмек беріп, және де бір қалай жұрт арасында да осы бауырларымызды былай шындығы керек, ол әлдеқайда жақсы жұмыс жасап тұрған инкубаторлар болса, неге олардың жақсылығын айтпасқа? Сол себептен өзімде бүгінгі түсірілімде соны айтып қозғап өттім. Және де сосын тағы мынандай нәрсе, осы нәрсені маған өзімізде қазір қаздар туралы тақырыптар түсіріп жүрік әртүрлі. Өзім жалпы 9 жыл бойы қаз бағып келем. 9 жылдан бері азынаулық жинаған біліміміз бар деген сияқты қаз мәселесінде. Соны бұрын осы қаз группасы, тауық группасы дейтін құстар группасын білмейтін едік. Былтырға дейін мен білген жоқпын өз басым. Былтыр бір жұмыртқалар аламын деп, сол себеппен сұрастырғанда біреулер айтты, осындай группалар бар, сонда жұмыртқа сататын адамдар бар деп. Сол себеппен кіріп едік қой. Содан бар қаз группасы бар дегенді естіп, өзіміздің осы қаз группасына бірінші кіргізген жігіт, Армат деген жігіт, өзімнің кеше ол жігіттің қазайсысын барып түсіргенмін. Сол жігітке рахмет. Сол жігіт қаз группасына қосып, содан бастап біз білгеміз осындай группалар бар екенін жалпы. Ол группалардың да еңбектері орасан. Ол группаларда былайша қарағанда жаңадан қосылған адамдар, осы шаруашылықты түсінбейтін адамдар болса, соларға өздерінің ақыл кеңестерін айтып отырады. Сол ақыл кеңестердің көпшілігі былай қарасаң, оларға пайдасын беріп, инкубацияда да көмектесіп, балапан бағуда да көмектесіп, қаз шаруашылығында да көмектесіп. Бүгінгі сол тақырыпта айтқымыз келгені, жалпы инкубаторға бір кезең, екі кезең, үш кезең жұмыртқа салып шығаруға болатындығын түсіндіргіміз келді. Жалпы ол инкубация мәселесін жақсы түсінетін адам болсаң, оны шығарудың ешқандай қиындығы жоқ. Сонымен осы бүгінгі тақырыбымызды аяқтаймыз. Қош аман болыңыздар, аспанымыз ашық болсын, еліміз тыныш. Әрқашанда аманшылықта болыңыздар, қазақ елі саушылықта болыңыздар.